режиссер ағайдың бір ауыз сөзі болған еттін. Біздің осы маған арнап, оказывается, осы сценарийді жазыпты, бүкіл сценарийді. Кейін Алдияр екеумізді утвердить еткеннен кейін бізге айтады, бұл сценарий сендерге жазылған болатын, кейін басқа кейіпкерлер тап бастадық деді, іздеп бастадық деді. Басында мен TikTok-та жүргізетін, TikTok, Instagram жүргізетін. Ол кезде енді мен мүлдем сериал, кино дегенге түспейтінмін, ешқандай проекттер болмайтын. Сөйтіп TikTok, Insta жүргізіп жатқан кезде, ол кезде де подписчигім аз еді, Insta-да да, TikTok-та да. Кейін режиссер ағай байқап қапты, осы қызды точно түсірем, бір дорама болсын, корейский сериал сияқты қып түсірем деп айтқан болатын. Сөйтіп жүріп-жүріп, мен уже 3-4-5 проектке түсіп саптым, ол ағайдың проекті басталам дегенше. Сөйтіп кейін осы алдығы бұйрық беру, және де сәл басын көтеріп жүру, ол менің немде емес, бойымда емес. Мен кішкене сәл қарапайымдылаумын, басым сәл түсіріп жүріп, көзімді түсіріп жүрем. Там бұйрық бермеймін, өзім істей салам, көп нәрсені өзім жүгіре салам, сондай кісімін. Ақ көңілмін. Ал енді адаға келетін болсақ, ада сәл енді өз аяғына тұрып алған, өзіне сенімді, батыл қыз, бәрін решать етіп тастайды сразу, а десе мә дей салады, сондай қыз ғой. Есімі Аңсар, батыстың жігіті, андай бір дүркілдеген наглый жігіт. Бірақ негізі өмірде мен ондай емеспін. Өмірімде бір таксист болған жоқпын. Осы жобада болдым, өте қызық. Мен ойымша таксист болғанда неше түрлі адамды кездестіресіз ғой. И мне кажется, для таксиста нужны железные нервы, как по мне. Потому что мен осы жобада аданы кездестіргенде бірден сразу орысып шықтық та. Андай сразу ол дейтін андай бір өзінше бизнес вумен ғой. Сөйтіп орысып керісіп, сөйтіп жақсы көріп қалдым. Енді андайға айтып отқан ғой, өмірде кездескен тасқындар көрген шығарсыздар деп. Сөйтсем көрмеген екенсіздер, жарайды айтып берейін. Ол кішкене мақсаты бар, қойылған. Өзінің мақсатына жетер жолда, мейлі жақсы іс болсын, жаман іс болсын, ол жасауға дайын жігіт. Отрицательный роль. Кішкене арамалығы бар, хитрилығы бар, ушылылығы бар. Сондай жігіт. Менің образым Стерва-қызың ролі. Отрицательный роль. Өте жағымсыз роль десем болады. Всегда қастандық ойлап жүреді, ойының бәрі арамы. Сондай қызың ролі. Мен өмірде өте добры, десең, ауызын ашса, ішкі жан дүниесі көрінетін сондай адамын, деп өзімді мақтаса. Ал бұл сериалда енді мен стерва қыздың рөлім ғой, бірақ енді актриса жолды бастап атқаннан кейін бүкіл рөлге сен дайын бола білу керексің. Сондықтан осы рөлді алып шалдым деп ойлаймын. Енді бұл мен стерва болып түсіп атқан екінші проектім ғой, маған өзіме стерва болып түскен өзіме қатты ұнайды. Марал деген қыз Ақтауда теңіздің жағасында көп теңізбен сырласатын, мұңдасатын қыз, аспанда қалықтап жүрген қиялы, сондай өзінің әлеміндегі ақын, лирик, және басты кейіпкердің жан құрбысы. Шипперитет, я өте көп шипперитет. Енді білмеймін, енді Алдиярдан қадам күтеміз. Мен де енді оны отрицать етпеймін. Былай енді сәл-сәл бар, енді чуть-чуть симпатия деген сияқты. Ода да бар, менде де бар. Оны жоқтамаймын. Сау. Сіздер бірінші білдіздер оны десе. Қатты ашық сахна деп айта алмаймын. Өйткені бізде жай дорама секілді болғаннан кейін бізге сәл симпатия, романтиканы көрсету керек болды. Сол себепті бізге режиссер ағай, пожалуйста, поцелуй можно деді, сосын біз жарайды енді дедік. Вот. Енді бір-бірімізге ғашық болып тұрмыз да, чуть-чуть, бірақ поцелуй ничего страшного дедік вообще. Мен негізі көп проекттерде отказ берем, даже құшақтасу болсын, поцелуй болсын, сразу постель дейме, сразу отказ берем проекттерге. Ондайға мүлде прям қарсымын. Бірақ енді мынау проектте, именно осы проектте біз Алдияр екеуміз болғаннан кейін ғана келістім. И дальнейшем көресіздер, может біз
Сондай қадамдар болады жаймен. Сол себепті отказ берген жоқпын, ал басқа адам болатын болса, мен сразу отказ беретінен. Ашық сахна дегенде сол бірақ қана ашық сахна шығар. Сүйіскен сахнамыз бар. Неге сүйісу деген болған ғой сценарийден. Күшті болып дайындалып тұрмын кәдімгідей деп отырмын ғой. Сөйтсем аржан айтады, сіз мен кинодағы первый поцелуйымды сіз алайын деп отырсыз дейді, короче. Сосын ойбай, мама қоя сал дедім. Қой құрсын, ондай айтпай ақ қояйын сен. Бірінші поцелуйың дұрыс кетсін дедім. Сөйттім да. Жоқ, шынымен солай болды ғой. Сосын режиссермен келісіп жаңағындай имитация жасап, бірақ жаңағындай біз ойлаймын жетісе алдық оны. Мен де өмірімде жоқ жігітім сериалда бар, Тасқын деген. Сол, бізде махаббат линиясы бар, я. Басында, когда мен енді актерстан бастап атқанда қарсы болғам, сол үшін мен бір проекттен отказалась, поцелуй үшін. Ал қазір мен ойлап жатырым, раз я начала осы жолды, осы бағытты, то отказ бермеу керек деп. Менің өте қызық махаббат линиям бар. Өзіме басында оқыған кезде өте күшті ощущение қалдырды деп айталам. Сондықтан я, махаббат бар. Себебі морал – махаббат. Именно мен түсетін кезде, суға түсетін кезде, судың бойында жылан жүзет. Прямо артымда ғой, еще мен тура артқа құлау керекпін, и артымды жүз көлетет. Оны мен көрмей қалатын едім, режиссер айтты, сонымен йо-майо, енді шошым ішімде. Өзің ағайға айтқойым, ой ағай, ештен кетпейді, су жылан ғой, шақпайды деп қойым. Сөйтіп бір кезде уже қорқа бастадым, еще дала салқын сәл, кеш болғаннан кейін салқындау болды, су жағасында болғаннан кейін тем более салқын болды. Сонымен дірілдеп тұрмын, еще анаған құлау керекпін, анаяқты су, еще жылан бар, сонымен сондай қызық болды. Мен жанкешілік болғанда бір қыздардың жүзу білем дегенде сен қалдым. Сын суға бататын кезде шын баттым, короче. Сондай темалар болды. Мен ойладым, өтірік жүзе алмайын бетіп, оф, істейін ба деп актерский. Жоқ, бір қарасам шын батып отырмын. Иә, шашым былай жұлынып отыр, құлағымнан тартып отыр, короче. Қасымда аружан жүр, почему-то білмеймін. Сондай бір жанкешті оқиға болды. Суда түсірдік Каспийде. Каспийдегі түстік, Каспийдің дәмін көрдік еще біздер деген. Тұзды екен өте. Енді түн шыққан кезде жұттық ана суды. Білмеймін, сол кезде кішкене бір 2 секундқа қорықтым. Түн шығамыз деген сахнаны бір рет түсіреміз дегенбіз. Ол дубль болып кетті. И жаңағы партнерымыз екеміз жаңағы әңгіме ғой сол. Шынымен түн шықтық та, жоқ дейді. Асхат ағай қайтадан түсіреміз керек дейді. Йо-май-йо. Ана жерде біз деген түн шығып болдық уже. Енді түспей ақ қойсақ екен суға деп бүйтіп дірілдеп отырмыз ғой. Деп жаңағы ақтау ол кезде суық болды еще Каспий, иә. Салқын болды ғой сол кезде. Бір сахна болды, аданың үстінде прям тірі өрмекші істеп жүреміз, үстіп қоямыз қолына. Сол жерде мен құтқару керек болам. Сөйтіп өзім қорқып, бірақ түрі бермейсің ғой, ана жерде қорқып өрмекшіні ұстап жібердік. Ерекше жерлерде жүрдік қой, негізі Ақтаудың ең әдемі жерлерде жүрдік. И все это в одном проекте. Да, еще ыстық 50 градус, 50 градус болды ма? 50 градус ыстықта, ну ладно, почти. 50 градус ыстықта жүрдік күннің астында. Кондерсіз, екі слой СПФ шағып, сөйтіп жүрдік. Каспий теңізіне түстім, мұздай, терең аяғымыз жерге тимейтін жерге түстік. И то былай, білмей тұрасында, артқа қарай құлатады да, сені суға катерді резко жүргізіп қалып. Сондай сцена болды. Су өте салқын. И то біз ол жаққа бірақ рет түскен жоқ, біз біріншіне түстік, екіншіне шықтықтан кептірді, сөйтіден қайтадан түстік суға екі рет. Мен суға батып кете берем, батып кете берем. И Алиді былай ұстап шығам деймін де, Алиді батырам, Алидің шығып отыр. Короче, сөйтіп екеуміз бір-бірімізді тұншықтырып, сөйтіп. Негізі енді сценарий солай ғой, біз суға тұншығып атамыз, жүзе алмай. Алып шықтық деп ойлаймын рөлді. Көрермендер, обязательно көріңіздер, өте күлкілі, өте күшті, атмосферный, романтичный сериал, дорама секілді болады, сенімдемін, көріңіздер обязательно, сіздерге ұнайды. Өзімде көрімге жүр, өзім қатты күтіп жүрмін, сау.
Теңіз түсті махаббатым сериалын көріңіздер, махаббатты сезініңіздер. Өмірде жамандық пен жақсылық қатар жүретін көресіздер, және де мақсаттарға жету жолында қандай кедергілер шықса да, одан тайсалмай, мойымай өтуді көретін боласыздар. Көріңіздер, қараңыздар, бағалап, бізді қолпаштап, поддержка беріп отырыңыздар. Дорогие зрители канала НТК, всем советую посмотреть этот сериал, так как этот сериал снимали потом и кровью ради вас. И лично сам думаю, что очень интересный получился. И надеюсь, вам понравится. Теңіз түсті махаббатым сериалы өте қызықты болып шықты деп ойлаймын. Сіздердің көңілдеріңізден шығады 100%, поэтому үзбей қараңыздар. Менің ролім Шынар. Шынарға тоже баға беріп кетіңіздер. Сында өте керемет хикаяға тап боласыздар. Және де әр кейіпкерге махаббаттарыңыз бен назарларыңызды беріп, осы сериалмен наслаждаться етіңіздер деп айтқым келеді.